Бәріне сәлем достар. Бүгін көптен күткен жаңа макияж сабағы қазақ тілінде. Көптен бері бұнда макияж болған жоқ, себебі менде уақытым болған жоқ, және қазір жұмыстарым да көбейіп кетті. Бірақ қазір жұмыстарым біраз азайған соң, қайтадан өзімнің блогымды қолыма алайын деп шештім. Яғни бүгін менде уақытым пайда болды. Сондықтан сіздерге бір видео жазып қояйын деп шештім. Сондықтан достар, бүгінгі осындай өте жылдам күнделікке арналған макияжды жасап үйренгілеріңіз келсе, осы видеоны жалғастырып көре беріңіздер. Сосын ортасында, егер ұнаған болса, каналыма жазылып, лайк басып, комментарийларыңызды қалдырып кетсеңіздер де өте риза боламын. Ең алдымен тональный кремнен бастаймыз. Yves Saint Laurent All Hours тональный кремі. Бұл тональный крем күнделікті жағуға өте жақсы, себебі күні бойына бетте тұрады, жақсы бет терісін ылғалдандырады, және маған ұнайтыны некомедогенный дейді, яғни жаңа прыщиктарды шығармайды. Соны жұқа қабатпен және өзімнің мына ескі кисточкамен ақырындап жайып шығамын. Алдымен беттің ортасынан бастап, беттің шет жағаларына қарай қозғаламын. Міне. Көрдіңіздер ме міне? Мына жерде тональный крем жоқ, мына жерде бар. Боянбаған сияқты, бірақ боянып тұр. Жалпы негізі не үшін біз тональный кремді жағамыз, әсіресе қыс айларында. Себебі тональный крем ол бір қорғаныш қабат ретінде біздің беттерімізді қыс кезінде минусовой градустарда қорғап тұрады. Сондықтан міндетті түрде қыздар мен келіншектер, егер сіздер жаңағы боянғым келмей, тональный кремнің қажеті жоқ деп ойлайтын болсаңыздар, ол қате ой. Себебі тональный крем сіздердің бет терілеріңізді жаңағы қартайып кетуден, аяздардан, ультрафиолеттен қорғайды. Сондықтан қатты мысалға тені жақпасаңыздар да, тональный кремді міндетті түрде былай жұқа қабатпен жағып жүріңіздер, себебі ол сіздердің беттерлеріңізге жақсы әсері болады. Кейін өздеріңізге, яғни маған рахмет айтасыздар. Себебі мен өте көп байқаймда, көп әйелдер мысалы айтады, ой, мен боянбаймын деп. Әрине, SPF жаққан жақсы тоже, бірақ SPF-ті көбінесе жазда жаққан жақсы да. Ал қыс кездерінде тональный крем жағу керек, сол кезде жақсы болады. Так, келесі жолда ол консилер, All Hours тоже, Yves Saint Laurent. Желтый подтонмен мен алам әдейі, себебі менде бетім біраз андай, қара торы қызбында мен. Сондықтан именно желтый подтонмен алам. Сол желтый подтонмен алған кезде барлық көзімнің астында жиналып қалған темный кружоктардың барлығы алып тасталынады. Және қараңыздар, соңғы кездері мен қайда жағып жүрмін. Қатты төбеге мына кірпіктердің бойына емес, біраз астына қарай жағамын. Яғни сол жерде, оказывается, біздің бүкіл қан тамырлары көрініп тұрады екен. Яғни темные круги деген бет терісінің қатты жұқарып кетіп, астында жаңағы ет қой бізде енді, мускулдар ғой. Сол қан тамырлары көрініп кетуі екен, оказывается. Сондықтан сол маңайға просто жаңағы қан тамырларын жауып тастау үшін. Сосын міне қараңыздар, мына беттің мына ішкі бұрышына да былай жағады, жайып шығады, яғни. Былай қарап отырсаңыздар, негізі қатты кеткені көрінбейді, себебі біз жұқа қабатпен жағып шықтық. Бірақ қазір біраз уақыттан кейін бұл зат сіңеді теріге, сосын уже нормально болып тұрады, уже көрінеді. Бірақ сонда да ешқандай адам сендердің боянып тұрғандарыңды білмейді, себебі сендер менен үйрендіңдер. Негізі осылай профессиональный визажисттар қолданады. Осылай негізі. Камерам түсіп кетіпті ғой, астына қарай. Так, енді келесі L'Oreal True Match. Мен бұны корректор ретінде қолданамын. Оттенок, по-моему, так, N6. Сол оттенокта. Тоқтаңыздар.
Мен бұны соңғы кездері былай жағып жүрмін. Былай қолыма жағамын. Былай. Вот. Сосын осы жерден мынандай кисточкамен ақырындап аламын да, и үстіне қара міне былай. Осындай әрекеттер жасай отыра боянамын. Яғни өзімнің мына скулы дейді. Көрдіңіздер ме? Скулы шоп тұр міне. Көрдіңіздер? Вот сол скулыларды подчеркивать етем. Так. Жай ғана қатты емес. Біздің мақсатымыз боянғанымызды ешкім білмей қалу керек. Бірақ біздің бетіміз әп-әдемі, жылтырап, балғын болып тұру керек. Сосын мына второй подбородок дейді. Менде қатты жоқ, бірақ сонда да әдемілеп соны отмечать етіп қою керек. Көрдіңіздер ме? Қалай уже подбородок выделенный. Сосын көзге. Менің көзім әйтеуір үлкен, мына кисточка тоже жақсы келетіне көрдіңіздер ме? Мен былай жасаймын. Мына жерді бояймын былай. Вот, видите? Контуринг. Professional контуринг деп аталады бұл. Негізі. Бұл контурингті жазда көбірек қолданамын мен, бірақ қазір қыс болғандықтан бізге қатты загар қажеті жоқ. Сондықтан аз мөлшерде жеткілікті. Келесі менде румяна. Румяна тоже негізі свежесть болып тұрады. Бұл жерде менде Gosh Cream Blush, Charlotte Tilbury деген такой күшті бренд бар. Сол кісілерге ұқсайды, соның аналогы. Бірақ бағасы арзан. Бағасы, по-моему, 8 мың или 5 мың теңге тұрады. Но бұл күшті, себебі бұның өзінің розовый түсі де бар, и міне көрдіңіздер жылтырап тұрады. Өте әдемі жылтырайды бұл. Сол жылтырағаны маған ұнайды. Оны мына жерге ғана жағамыз. Яғни қас бітті, көздің мына жерінен дейін. Cheekbones дейді. Яғни сүйегіне мына жерде ұстайсыңдар. Сүйектеріңізге ғана жағасыздар. И сосын біраз көзге де жібере салуға болады, чтобы бәрі гармонично, әдемі болып тұру үшін. Вот. Көрдіңіздер ме? Біраз свечение пайда болды, чуть-чуть розовый батон пайда болды. Негізі мен өзім бұрын өте көп Америка, Европаның визажистарының видеоларымен өте қатты қызығатынмын. Сосын солардың, сол кісілердің, яғни видео уроктарын тыңдап, олар яғни таза ағылшынша айтады ғой енді. Солардың бәрін тыңдап, өзіме де қолданатынмын, және өзімнің YouTube каналыма да сол информацияның барлығын беретінмін. Сондықтан, егер сіздер менің каналымда бірінші рет болып тұрсаңыздар, онда менің басқа да ескі видеоларымды көріп шықсаңыздар болады, себебі онда мен өте сондай ценный информациямен бөлісемін. Тегін, сондықтан қарап, содан өздеріңізге білім алыңыздар. Егер енді жаңағы макияж сабақтары қызық жүрсе. Қазір менде енді қастарымды бояймын, бірақ мен қасқа туш қолданбаймын, қасқа, то есть карандаш қолданбаймын, яғни четкий брови жасамаймын. Просто тушпен өзімнің бар қасымды былай бояй салам. Себебі менің қасым, в принципе, маған ұнайды, қалыңдығы нормальный. Формасы да нормальный, ешнәрсені өзгерткім келмейді. Бұрын әрине мен четкий қастар жасатынмын, бірақ енді ол заман артта қалды. Қазіргі таңда мен көбінесе сондай табиғи қасымның өзінің формасын ұнатамын, яғни ешнәрсе қосудың қажеті жоқ, ешнәрсе алудың қажеті жоқ. Жай ғана соларды былай бояп, түсін қанығырақ қылып жасай саламын, болды. Міне көрдіңіздер ме? Біраз түсі пайда болды қастарымда. Бұғана түсі қатты болмап еді.
Енді қазір біраз камераға, по крайней мере, пайда болды. Шын өмірде негізі бұл қатты байқалмайды, нормально болып тұрады. Ешқайсы адам білмей қалады, менде қасым боялып тұрған. Вот, келесі тени менде жады, өзімнің сол баяғы ескі палеткам. Негізі мен палеткаларды қатты ауыстыра бергенді ұнатпаймын. Бір палеткамен қолдана беремін. Бүгінгі қолданатын түсім ол мынау болады. Қазір основа ретінде осыны жағамын. Жай ғана қайталанып өтейін. Бүгін менде повседневный макияж. Сондықтан қатты боянбаймыз. Жай ғана күнделікке тез-тез жасалатын. Негізі бұл макияжды мен сөйлеспей тұрсам, егер видео жасамасам, 1 минуттың ішінде жасайтын шығармын. Настроением болса, спокойно, смело жасай берем. Так, келесі түс. Ол мына ортаңғы түс. Ортаңғы түспен мен тек қана бұлай көзін шетіне ғана жабыстырып шығам. Айна алдымда тұрады, тік қарап тұрамын да, міне біраз көзімді жұмған кезде жаңағы бүкіл складкалардың барлығы пайда болады, яғни қай жерге тағы да тениді қосу керектігінің барлығы байқалып қалады. Одан кейін біраз тағы да тушевать етіп жіберемін шет жақтарын. Сосын келесі мына өзімнің тонкий кисточкаммен ең күңгірт түсін алып, кірпігімнің ең шет жағасына ғана жағып шығамын. Келесі туш. Туш менде панорама, менде екеуі, біреуі ескі, біреуі жаңа. Ескісімен бірінші қабат жасаймын. Ол біраз құрғап қалған туш, бірақ менің байқағаным бойынша алдымен құрғап қалған тушты жағып, үстінен свежий тушпен жаққан кезде әдемірек болады. Мына құрғап қалған туш бұл алдымен мына кірпіктердің барлығын дұрыстап ашады. Сосын ары қарай жинайды. Міне, бұл құрғап жатқан туш тарап шықты кірпіктерді. Енді қазір свежий тушпен біраз сочный қылдырамыз кірпіктерді. Міне, мына кірпікті әсіресе қарасаңыздар, прям күшті болып тұрады. Енді соңғы қадам ол помада. Ерінді бояуда менде особый техника бар. Ол самый простой, самый дешевый карандаш ресничка. Мына жерде 310 номер. Онымен алдымен контурларын сызып аламын. Біраз 1 сантиметрге шығамын. Бір сантиметр деймін ғой, 1 миллиметр. Енді келесі 318 түспен ішін бояймын. Қатты емес, жай ғана. Енді келесі L'Oréal Paris помадасының Color Rich Nude Intense 601 түсімен үстінен басып шығамын. Вот и все. Көрдіңіздер ме, 3 түсті араластырғанның арқасында такой более натуральный, естественный түс шығады. Маған, яғни, жарасатын, сондай әдемі түс шығады. Сонымен достар, сіздерге ұнады деп үміттенемін.
макияж сабақтары, тағы да басқа видеолар керек болса комментарийға жазып қалдырып кетіңіздер. Мен өте риза боламын поддержкаларыңызға. Вот. Егер сіздер бірінші рет болсаңыздар, каналыма жазылып, басқа видеоларымды көріп, соған лайк басып, комментарий қалдырып кетсеңіздер, мен одан сайын риза боламын. Барлықтарыңызға ұнады деп үміттенемін. Осындай әп-әдемі күнделікке арналған макияж. Енді киіну ғана қалды. Бұл ешкім байқамай да қалады сіздердің боянып тұрғандарыңызды.